Баршаға сәлем достар, бүгін сіздерменен Keyframe яғни X, Y, Z анимациясы жайлы толық танысатын боламыз. Яғни X нүкте, Y және Z нүктелері жалпы не нәрсеге қолданылады. Мысалға алсақ, кез келген бағдарлама CapCut, Final Cut, Premiere Pro немесе Adobe After Effects, Motion Ninja және де Elike Motion, дәл осындай программалар өте көп. Бұлардың барлығында видео және фото жалпы медиа файлға арналған Keyframe, яғни анимациялық точкаларды істеуге болады. Яғни анимациялық роликтарды дәл осы 3 кнопка арқылы жасауға болады. Керек болса, бұл Blender бағдарламасында да жұмыс жасайтын болады. Қазір сіздерге енді толықтай түсініп кетейін. Яғни X деген, яғни оңға және солға өзіміздің кез келген бір фото немесе видеоны аламыз және оңға және солға жылжытуға болады. Бұл жерде бізде X нүкте жұмыс істейтін болады, ал Y болса, ол жоғары төмен. Яғни біздің медиа файлымызды жоғары немесе төмен түсіретін болсақ, бұл жерде бізде Y нүктесі істейтін болады. Бұл жерде Z деген батырма бар. Сол Z деген батырмасы бұл яғни медиа файлды айналдыру. Яғни бұл жерде 0 градустан 360 градусқа дейінгі айналдыратын құрал болып есептеледі. Яғни бұл кез келген бағдарламада дәл осы 3 нүктенің заңдылығы жұмыс жасайтын болады. Яғни өздеріңіз көріп тұрсыздар, қазір мен сіздерге енді ключевой кадр не екенін үйрететін боламын. Яғни мен мысалға бір фото немесе видеоны аламын және оны оңға және солға жылжыту керек болатын болса, мен әуелі фотоны оң жаққа қоям, сосын мына жерде Keyframe, яғни ромбек тәріздес кнопка болады, соны жағып қоям, оны алып солға жылжытам. Содан кейін видеодан 2-3 секунд өткізіп, мен фотоны солға бұрып қоямын. Яғни көрген болсаңыздар, бұл жерде 2 ключ пайда болды. 2 ключтың арасында мен бір анимацияны жасадым. Яғни оң жақтан сол жаққа немесе сол жақтан оң жаққа жүргізіп, осылай анимация жасадым. Бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандай Keyframe деген, яғни екі точканың басы, яғни және А точка мен Б точканың ара қашықтығы болып есептеледі. Яғни А точка мен Б точканың ара қашықтығын осы Keyframe анимациясы арқылы жасауға болады. Енді дәл осы екі анимацияның ортасына біз график жылдамдықты қоюымызға болады. Яғни график жылдамдық деген А және Б точканың ортасындағы жылдамдықты айтады. Яғни сол екі жылдамдық оңға немесе, яғни сол екі жылдамдық біздің анимацияның жылдамдығы бәсеңдеп немесе тездеуі, немесе тездеп бәсеңдеуі жайлы дәл сол екі анимацияның ортасындағы график жылдамдық деп осыны айтады. Мен сіздерге көптеген мысалдарды келтіруім мүмкін, бірақ бұны үйренетін болсаңыздар, бұл өте оңай нәрсе негізінде. Бүгінге біз анимацияны қалай жасау керектігі жайлы және X, Y, Z батырмалары не қызмет атқаратынын, жалпы анимациялық видеоның заңдылығын түсініп алған болатынбыз. Ал біз келесіде Motion Ninja бағдарламасында 3D телефон, смартфон, ноттың анимациясын қалай жасау керектігін жайлы сабақ өтетін боламыз. Ал ендеше сонымен аман болыңыздар.